өскеменде жиырмаға жуық көшенің аты өзгеруі мүмкін қалалық анамастика комиссиясына белсенді азаматтар мен қоғамдық ұйым өкілдері ұсыныс жасаған көпшілік оралхан бөкей латиф хамиди әбілхан қастеев жақсылық үшкемпіров герльд белгер сияқты елімізге еңбегі сіңген тұлғалар мен жетісу үшарал шыңғыстау өркен тәріздес жалпы атауларды беруді ұсынған қалалық анамастика комиссиясы бұл мәселе бойынша әуелі қоғамдық тыңдау өткізіліп одан соң мәслихатта талқыланатынын хабарлады жалпы өскеменде ірілі сақты 900-ге жоқ көше даңғыл болса, бүгінде олардың 60-70 пайызы әлі кеңестік кезеңдегі атауларға ие.